أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن ولا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгін сіздермен Алла Тағаланың қалауымен Ибн Хаджар Ал-Асқаланидің Истиъдад ли яумил маад, яғни қайтар күнге дайындық атты кітабын бастаймыз. Алла Тағала бұл ісімізді соңына шейін давамды ретінде жетуімізді нәсіп етсін, және бұл оқып жатқан білімімізден жүрегімізге пайдалы болуын жазсын. Қысқаша бұл кітаптың иесі жайында таныстырып өтетін болсақ, Ибн Хаджар Ал-Асқалани ол мухаддис ғалымдардан болды, оны хафиз деп атайды, яғни бір несінде қазылардың қазысы, діннің жарық жұлдызы деп атаған. Шын аты Абул Фадл Ахмад ибн Али ибн Мухаммад, Мухаммад ибн Али ибн Махмуд ибн Ахмад ибн Хаджар ибн Ахмад Ал-Каннани, яғни Каннан тайпасынан шыққан, руы Каннан тайпасынан болады. Ибн Хаджар Ал-Асқалани ата бабасы Палестинадағы Асқалан қаласынан шыққан. Сонан соң өзі Мысри деп аталынған бір несіне келтіреді, өзінің тегіне Әл-Мысри деген нені текті қосады, яғни Әл-Қахири немесе Мысри, өйткені Мысырлы, Кайырлық деген лақапты да өзінің несіне, өзінің атына қосып келген. Мазхаб ұстанымы имам Шафии мазхабын ұстанған. Өзінің туған жылы хижрет жыл санағы бойынша 773 жылы Шабан айының 12 күні Мысыр елінде дүниеге келген. Білім талап қылу жолында Ибн Хаджар ғылым жолында өте қатты ізденіске түскен. Бұл Ибн Хаджар Ал-Асқаланидің оқиғалары бар, хадис ілімін қалай жинағандығы жайында. Яғни осындай бір қатты ізденудің нәтижесінде Ибн Хаджар Ал-Асқалани көптеген ғылымдардың шегіне жетеді. Баға жетпес еңбектерді бізге жазып қалдырып кетеді. Жалған хадис таратушыларға қарсы көптеген күш-жігерін жұмсаған ғалымдардың бірі. Өзінің саналы ғұмырын хадистерді оқып, және сол хадистерді зерттеп, зерделеп, басқаларға оқып үйретумен шұғылданған. Ол Ибн Хаджар Ал-Асқалани хафиз деп аталады. Бізде де сол секілді Құран жаттаушыларды қари десе, хадис жаттаушыларды, хадисті сәнаттарымен жаттаушыларды оларды хафиз деп атайды. Ибн Хаджар Ал-Асқаланидің ұстаздарына келетін болсақ, өз заманындағы атақты ғұламалардан тәлім тәрбие алған. Оны айтатын болсақ, Садр Ас-Сифтиден сабақ алған, Джамал ибн Захирадан және де Аш-Шамс ибн Ал-Қаттаннан дәрістер алған. Сол секілді Сираджиддин Ал-Балқинидан, Иззуддин ибн Джамаа Ал-Хаммамнан, Ал-Хурмы Хауаризмидан да сабақтар алған екен. Сол секілді көптеген ғалымдардан сабақ алған. Ең үлкен ғалымдарынан бірі Әл-Бирмаси, Ат-Таннухи, Аз-Зейн Ал-Ирақи деген секілді ұстаздары болған. Ибн Хаджар Ал-Асқаланидің еңбектеріне тоқталатын болса, Ибн Хаджар Ал-Асқалани бізге қалдырып кеткен ең үлкен еңбегінің бірі Сахих Бухариге шарх жазған, яғни кітабын Фатхул Бари деп атады. Одан кейінгі еңбектеріне Исабаты фи Тамиз Ас-Сахаба атты еңбек бар. Инбах Ал-Ғамр би Анбаи Ал-Амр атты кітап бар. Тақриб Ат-Тахзиб, Тахзиб Ат-Тахзиб, Та'аджил Ал-Манафа би Риджали
Әл-Аимма атты кітаптары бар, Булуғул Марам, сол секілді көптеген кітаптары бар, хадиске байланысты жазылған көптеген кітаптар бар. Ибн Хаджар Асқалани 852 жылы, хижреттің 852 жылы Зул-Хиджа айының 18-ші күнінде өмірден өтеді. Енді бүгінгі оқиын деп жатқан кітабымыз туралы қысқаша мәлімет беретін болсақ, Ибн Хаджар Асқалани бұл кітапты жазғандарында, бұл кітапта бап-бапқа бөліп жазған, 2-лік, 3-лік, 4-лік, 5-лік, 6-лық, 7-лік, 8-лік, 9-лық деп 9 бапқа бөліп жазған. Бұл кітапта бізге хадистер келтіріледі, және сол секілді ғалымдардың, сахабалардың әсарлары келеді. Енді бұл кітапта бізге келтіретін тағы Әл-Истидад ли йаумил миад, Истидад ли йаумил миад атты кітабын бізге екінші бір аты бар. Ғалымдар арасында, ілім талап етушілердің арасында не істеп кетеді? Көп былайша қанатында ілім талап етушілердің арасында аталып кеткен тағы бір аты Мунаббихат деген ат, ескерту, ескерту деген немемен таралып кеткен. Енді біз білімімізді, сабағымызды бастаймыз. Бірінші бап, бұл жерде Ибн Хаджар Асқалани екілік баппен бастаған. Ең біріншісін екілік баппен бастайды. Әрқашанда біз дәрісімізді жүргізгенімізде қысқа әрі давамды ретінде жүргізіп отырамыз. Иншалла, Алланың қалауымен дәрісімізге қатысып тұрыңыздар. Алла Тағала баршаларымызға дәрісімізден пайдасын берсін. Руя ани наби саллаллаху алейхи вассалам. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан риуаят етіледі. Аннаху қал, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Хаслатан ла шай'a афдал минха, ал-иману биллахи ва наф'у лил муслимин." Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадис шәріфінде айтады: екі қасиет бар, оған еш нәрсе жетпейтін. Біріншісі Алла Тағалаға иман келтіру, екіншісі мұсылмандарға пайдасын тигізу. Сол секілді екі қасиет бар, ол екі жаман болған бір көріністерден бар, амалдардан, сипаттардан, ол Алла Тағалаға серік қосу, сол секілді мұсылмандарға зиян тигізу. Енді осы хадиске қысқаша тоқталатын болсақ, бізде білеміз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисінде де айтады, басқа бір хадисінде былай деп келеді: "Буниял ислам аля хамсин, ал-иман биллах", жаңағыдай ислам діні 5 негізге негізделінген. Соның ең алғашқысы әл-иман биллах, ашхаду алла илаха илlallah, ашхаду анна Мухаммад абдуху ва расулу. Ең біріншісі Алла Тағаланы жалғыз деп білемін, және Мұхаммед пайғамбар оның елшісі екендігіне куәлік келтіремін деген кәлима шахадамен басталады. Одан кейін намаз, ораза, зекет, қажылық, 5. Енді ғалымдарымыз осы жерде айтқан, жаңағы айтқан намазың, оразаң, қажылығың, зекетің дұрыс болмайды, сенде қашан иманың болмайынша. Жаңағыдай Аллаға иман келтіру, пайғамбарға иман келтірмейінше, әлгі істеген құлшылықтарының ешбірі дұрыс болмайды деді. Сондықтан да бізге хадисімізде айтып отқан нәрсесі, ең үлкен қасиетті амалдар, ең біріншісі Алла Тағалаға иман келтіру екен. Одан кейінгісі мұсылмандарға пайдасын тигізу. Бұл жайында да қаншама хадистер бар, қаншама айтылып кеткен әсарлар бар. Мұсылманның ақысы бар бір-біріне беретін. Мұсылман, пайғамбар хадисінде айтады: "Афшус салам", мұсылманды сен таныма, оған Алладан амандық тілеп, оған сәлем берген деген. Афшус салам. Тағы да сол секілді адамдардың ең жақсысы өзіне қалағанын мұсылман бауырына қалаушысы деген. Тағы осы секілді екінші бір хадисте келеді, мәтінде ешбір адам толық иман келтіргендерден бола алмайды, қашан өзі жақсы көрген мұсылман бауырына жақсы көрмейінше дейді. Бұл деген сөз, мұсылман бауырына әрқашанда біз жақсылық ойлап тұруымыз керек. Оған жамандық ойлаудан тоқтауымыз керек. Осы айтылып тұрған мәтіндегі хадистен тағы да бір хадистер келген, екі жақсы амал бар. Ол амалға ештеңе туыры келмейтін. Біріншісі Алла Тағалаға иман келтіру деп айтылады да, екіншісі не десе, екіншісінде мұсылманға пайда беру.
мұсылманға пайда беру. Алла Тағалаға иман келтіру, мұсылман адамға пайда беру. Ол мұсылман адамға қалай пайда береміз? Қай жағынан пайда береміз? Пайғамбар хадисінде айтады, сенің бір мұсылманның басын сипауыңның, тіпті оған тәбәссүм қылып былай жымиюың, соның өзі садақа деген. Мұсылман адамға пайғамбар айтады, ең жақсы мұсылман адам қандай болады деген кезде, мұсылман адам қандай? Ол адам көзімен де, тілімен де ешкімге зиян бермеген, тілімен де, қолымен де ешкімге зиян бермеген мұсылман, осы нағыз мұсылман деген. Сол секілді мұсылман адамға ешқашан зиян бермеу керек. Мұсылман адамға әрқашан пайдасын беру керек екен. Сонда шариғатымызда бізге үйретіп кеткен, дініміз бізге түсіріп көрсетіп кеткен нәрсесі, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның Алла Тағала тарапынан жеткізген амалдары да мынандай нәрсені айтады. Мұсылман қандай болу керек десе, Айша анамыздан келіп сұраған, Айша, мұсылман адам көршің қандай еді десе, Айша анам не дейді? Менің көршім оң жақтағым, жаңағы оң жағымнан 40 үйге шейін менің көршім, сол жағыма 40 үй менің көршім, алдымдағы 40 үй, артымдағы 40 үй менің көршім деген екен. Сол секілді мұсылман адам ол барлық жағдайда, сауда саттықта да, көршілік жағдайда да, ауырып қалған кезіндегі ақысы, жаназаға қатысу ақысы, сәлемге беріп сәлемді қайтару ақысы, бұның барлығында мұсылман адам не болу керек екен? Өзіндік бір міндетін орындау керек екен. Осы амалдар не істейді? Мұсылман адамды бірін-біріне жаңағыдай қарым-қатынасын, мұсылман адам бірін-бірінің жақсы көру махаббатын осы жерден арттырады екен. Және сол секілді ең жаман болған бір амалдардан бар, екі амал, ол екеуі: біріншісі Алла Тағалаға серік қосу, екіншісі ваддарру либил муслимин. Сол секілді екіншісі мұсылман адамға зиянын тигізу. Ол қалай болады? Біз айтамыз, Аллаға серік қосу кез келген нәрседе келтіреді. Алла Тағалаға серік қосу ол діннен шығарады. Егер шынайы ақиқатында Алла Тағалаға бір бұтқа табынып, бір нағылатын болса, онда ол адамды діннен шығарып жібереді. Ал мұсылман адамға зиян беруге келетін болсақ, мұсылман адамға қарап қылыш көтеріп жүретін болса, пайғамбар айтады, екеуі де тозақы деді. Сахабалар не деді? Я Расулалла, біріншісі өлтірейін деп жатқан әл-қатил белгілі дейді. Ол өлтірейін деп тұрғандығы үшін ол не істеді? Айыпты күнәһкар деді. Ал бірақ өлген адам не үшін деген кезде пайғамбар, егер ол өлмегенде, ол да мына кісіні өлтіретін еді ғой дейді. Сондықтан да бұл жердегі мәселе, мұсылман адам ешқашан мұсылман адамның ақысын жемейді. Мұсылман адамның ала жібін аттамайды. Тіпті хадисте не дейді? Сендер біреудің есігінің алдына барған кездерінде, ол есікті ұрған кезінде 3 рет ұрып ескертесің, рұқсат берілмесе, изін берілмесе, онда сен сол жерден қайтасың деді. Осы хадистен біз түсінетін дүниеміз, мұсылман адам есіктің алдында 3-ге дейін, яна 3 ретке дейін ғана рұқсат сұраса, соның өзінде рұқсат бермей қайту керек. Одан кейінсіне зиян берме ол үйдегілерге деп тұрса, ал енді мұсылман адам бір-біріне қару көтеруі, мұсылман адам бір-біріне жұдырық көтеруі, сол секілді мұсылман адамның бірін-біріне балағаттап ғайбат айтуы, ол тіптен үлкен күнәларға кіреді екен. Ал Алла Тағала қаншама жерде де Құран аяттарында келтіреді: сендер иман келтіргендер, Алла Тағалаға серік қоспаңдар, иман келтіргендер, Аллаға серік қоспаңдар. Пайғамбар қаншама жерде хадистерде келтіреді: Алла Тағалаға серік қоспаңдар дейді. Алла Тағала Құран кәрімде не дейді? Егер де адамзат қандай да бір күнәлар істесе де, Алла Тағала оның барлық күнәларын кешіреді, илля тек қана оның күнәсін кешірмейді. Қандай? Аллаға серік қосқан күнәсін кешірмейді дейді. Сондықтан да бізде сақ болуымыз керек. Әрбір амалымызда, істеген ісімізде Алла Тағалаға серік қосып қоймауымыз керек. Және сол секілді мұсылмандарға зиян бермеуіміз керек. Әрқашанда Аллаға иман келтіргенімізбен әрбір амалымызды Алладан жақсылығын тілеген халде, Алладан сауабын күткен, үміт еткен халде біз амал жасап, және сол секілді мұсылманның ақыларын міндетті түрде орындап жүруіміз керек екен. Екінші хадисіне кеп тоқтайтын болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтты: алейкум бил маджалисил улама ва истимаъ калам ал хукама фа инна Аллаха та'ала юхил қалбал майита би нурил хикмати кама юхил ардал майити би маил матар.
Пайғамбар саллаллаху алейхи хадисінде айтады: сендерге ғалымдардың қасында отыруларың, уастима'л каламул хукама, және де сол секілді даналардың сөздерін естіп тыңдауларың міндет болады. Фа инналлах та'ала юхил қалбул майит. Осы даналардың хикмет сөздерін естуменен, және де ғұламалардың алдында отыруменен адамның жүрегі не істейді? Өліп қалған жүрегі тіріледі дейді. Яғни қарайып қалған жүрек осы жерде нұрланады дейді. Сол секілді өліп қалған, шөл басып өлген жерді Алла Тағала жаңбыр суымен қалай тірілтсе, адамның жаңағыдай қарайып қалған, кірлеп қалған, өліп қалған жүрегінде сондай даналардың хикмет сөздерін тыңдауменен, ғалымдардың қасында отыруменен, Алланың Құр'аны, Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның сүннетін тыңдауменен адамның жүрегі тіріледі дейді. Енді бәріміз білеміз, Пайғамбар айтады, ең алдында бізге ғалымдардың қасында отыру міндеттелінген. Пайғамбар хадисінде айтады: алейкум би маджалисил улама, ғалымдардың қасында отыр. Таалим муталим кітабында да келтірген: сендер ғалымдардың қасында отырыңдар. Сендер бір дәрісті 10 рет естісеңдер де, сол дәрісті бірінші рет естігендей болып отырыңдар дейді. Екіншісінде айтады: уастима'л каламул хукама, даналардың сөзін тыңдаумен. Яғни мынандай кітап бар, Ата ибн Искандаридің әл-хикма, хикам атты кітабы бар. Жаңағыдай даналардың хикмет сөздерін айтатын кітап бар. Осы кітапты, мысалға, сол кітапта да көп нәрселер айтады. Біз қандай болуымыз керекпіз, не істеуіміз керекпіз. Мысалға, мынандай не кітапта имам Мухасиби өзінің Рисала Мустаршидин атты кітабында мынандай бір сөзді келтіреді: адамзат, хикмет сөздер, адамзат қалай болу керек? Құл мынандай болу керек дейді: өзінің қажетті болған сұрағын сұраудан ұялмау керек дейді. Өзіне қажетті болған сұрақты сұраудан ұялмау керек. Сол секілді жауап беруші немесе сұралушы адамда білмейтін сұрағына жауап бергенде білмеймін деп айтудан ұялмау керек дейді. Міне осындай хикмет сөздерді, дана сөздерді біз көбірек естуіміз керек екен. Осымен біз адам өзінің ақлағын, өзінің тәрбиесін несейді турлайды екен. Және де бізге Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтып жатыр: шөлдеп қалған жер жаңбыр суымен қалай тірілсе, жүрек те солай тіріледі дейді. Жүрек әрқашанда не болып жатады бізде? Көзіміздің, тіліміздің, құлағымыздың, аяқ қолымыздың кейбір күнә істерімен жүрек қарайып, даққа түсіп жатады. Біз сол кезде не істеуіміз керекпіз? Мысал ретінде ғалымдар мына бір мысалды келтіреді. Жүрек ол бір хауз секілді дейді. Хауз деген сөз, хауз Пайғамбар айтады, хауз дейді, пайғамбарымыздың хаузы дейді. Яғни Кәусар бұлағы деп, немесе хауз жаңағыдай бассейн дейді. Мына қазіргі тілі, біздің тілімізбен айтқанда бассейн. Бір су жиналатын қойманы хауз. Енді осы хауз, жүрек хауз секілді дейді. Енді сол хаузда су жоқ еді дейді. Бірақ бір мезетте оның төрт жағынан, яғни төрт жанынан, төрт бұрышты хауз болса, соның төрт жанынан төрт жаңағыдай ханафия крайник дейді ғой бізде, кран. Сондай қойылған еді дейді. Төрт жағынан төрт краннан қойылса 16 кран болады. Сол 16 кранның 15-нен таза су ағады да, біреуінен лайқа лас су ағады. Барлығын бір мезетте ақызды, және бір мезетте жауып қойды дейді. Сонда ғалымдар айтады: судың үкімі не болды деді. Әрине судың үкімі лайқа лас болғандығы жайында барлық адам бір ауыздан келісім айтты. Сол секілді дейді, жүрегің, сен қанша намаз оқы, қанша ораза ұста, қанша зекет бер, қажылық қыл, сен тіліңмен ғайбат айтып жатсаң, тіліңмен рия жасап жатсаң, көзіңмен харам болған нәрсені көріп жатсаң, қолыңмен біреуге зияныңды тигізіп жатсаң, ол істеген намазыңдан, оразаларың, жаңа берген зекеттерің, ол жүрегіңді нұрландыруға ешқандай несі жетпейді дейді, шамасы жетпейді дейді. Сондықтан да біз әрқашанда мына жүрегімізді, мына сүйексіз тілімізбен, жаңағыдай көзімізбен, сол секілді қолымызбен, тіпті ақыл ойымызбен де қарайтып алмауымыз керек екен. Алла Тағала Құр'ан-ы Кәрімде айтады: Бисмиллахир-рахманир-рахим. Фажтанибу мин касаирил зан. Көптеген ой пікірлерден сақтаныңдар. Фа инна бa'д зан исм. Өйткені кейбір ойларда күнә бар деді.
Сондықтан да көп ойлана берудің өзінің бір қажеттілігі жоқ. Ғалымдар не деп айтады? Көп ойланудың өте пайдасы бар, егер ол адам жаратылған жаратылысты ойласа, Раббысын пікір қылса ғана дейді. Жаратылған жаратылысты, Алла Тағала жаратылған жаратылысты ойлау арқылы иманың күшейеді екен да. Сол жаратылған жаратылысты ойлап, Алланы пікір қылу арқылы сен ойласаң болады дейді. Ал дүнияви амалды ойланумен сен тек қана жүрегіңді қарайтасың деген екен. Сондықтан да құрметті оқырмандар, құрметті тыңдармандар, біз дәрісімізді тағы да кейінгі дәрістерімізде жалғастырамыз. Сіздер қалдырып алмаңыздар. Иншалла бүгінгі осы 2 хадис бен тоқтаймыз. Көп-көптен өтуге болатын еді, бірақ дегенмен аз ол бәрімізге қонымды болады. Ва ахир дауана анилхамдулиллахи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.